Алла тағала бақты береді басымызға қону үшін. Алла тағала жүректі береді иманды болу үшін. Алла тағала аяқты береді күш қуатпен жүру үшін. Алла тағала қолды береді асабалар шыққан кезде шапалақты ұру үшін. Ағайын, рахмет. Мәдинеде Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Бұхарада Шай Ахмет, Самарқандта Сейд Ахмет, ал Таразда Айша бибі, Әулие ата, оңтүстікте ұранымыз Бәйдібек. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған? Тіршіліктің тарауы, бастауы Нұх пайғамбар кемесі ізін салған. Сіздермен бірге кешті жүргізетін Досан Керімбайұлы, бүгінгі тойларыңыз тойға ұлассын. Ағайын, ассалаумағалейкум. Рахмет. Той деген қазақтың қазынасы, ол деген адамзаттың ұрпағы екен. Бүгінгі әулет дүбірлетіп той жасаса, келіндеріңіздің аяғы осы әулетке құт болсын деп, бүгінгі екі жасты қазақи салт дәстүрмен алтын тұғырына, ақ дастархан төріне шығарып саламыз. Қарсы алайық ағайын. Қанатты сөзді қазынам деп, жаратылысынан өзінің әдеп ғұрпын ғасырлар бойы сақтап келген, дәрежеге емес дәстүрге бағынған, намысын найзаға, өткірлігін қылышқа, қызын арға, ұлын барға балаған, даласын дархандылығымен өлшеген, баталы ел арымас, батасыз ел жарымас деп, ақ батаны алтын қазынаға құйып келген осындай аталарымыз аман болсын. Үстеріне ала шапан, бүгінгі тойдан тобықтай тату етеміз. Қабыл алыңыздар. Сіздерге жар болсын Алла, жиналыңдар залға, ал қатардан қалма, тойымыз әлі алдан. Ағашылар, қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Ақсақалды аталар ақ батамен тойын ашты. Бірақ үлкен айтқан батадан кішкентай адам батасы тез қабыл болады дейді. Сондықтан қолдарыңызды жайыңыздар. Мен баршаңызға бір бата берейін, ағайындар. Қолдарын жайыңыздар, жаңа құдалар, нағашылар жақ. Бата-бата батасы, осы үйдің атасы, тойға келіп ағайын, тілек айтты нағашы. О жаратқан, жамандықтан сақташы, нағашылардың көп екен ғой ақшасы. Той ананы аямай берсеңіздер, нағашыларға жұмақтың ашық тұрар қақпасы. Осы әулетте тойды молақ жиі болсын, қазағымның тойында қазағымның күйі болсын. Той басқарған асабаның сыйы болсын, ортада нағашылардың биі болсын. Аумин нағашылар. Мен сияқты бір асаба жігіт Төле би Данышпаннан сұраған екен. Сен Төле би Данышпан болсаң, көреген болсаң, бақыт деген, бала деген, байлық деген, біз деген не деп сұрапты. Сол кезде Төле би данышпандылығы соншалық ойланбастан, толғанбастан, бақыт деген ұзатылған қыз. Сіз бүгінде бақыттысыз. Байлық деген қолда еритін мұз. Байлығыңызды қызыңызға шаштыңыз. Бала деген артта қалған із. Бүгінгі қызыңыз жүзіңізді жерге қаратпай, тұяғыңызды жалғастырды. Біз дегеніміз екі жастың бақытын тілейтін алғаш болып Құдеке сіз деп жауап беріпті. Сіз осындай ұлы мәртебеге лайық азаматсыз. Қошемет ағайын, той құтты болсын. Баршамыз бұл өмірге қонақпыз. Келеміз, кетеміз. Шынын айту керек, пендеміз. Кез келген адам бір нәрсемен мақтану керек. Айтыңыздаршы, сіздер кіммен мақтанасыздар? Не нәрсемен мақтанасыздар? Мысалы, көп адамдар қомақты байлығымен мақтанады. Көп адамдар көп алатын айлығымен мақтанады.
Bir adamlar Allah'a şükür etip kolundağı barымен maqtanat. Bir adamlar var ayavlı anasını unutup janındağı suygen jarымен maqtanat. Men kimmen maqtanam? Әрине мен ayavlı anamмен maqtanam. Anamмен maqtanam ağayın. Sebebi 9 ay 9 gün altın kursağında көтеріп жүретін ана. 9 ay 9 gün altın kursağında көтеріп жүрген соң өмірге шыр етіп әкелетін ана. Мен кіммен мақтанам? Өздеріңіздей улап шулап отырған аналармен мақтанам. Ақ батасын берсе маған жамандықтан сақтанам. Ана деген аяулы анамыз ғой, мен үшін жоқ анамнан асқан адам. Дүниеде не күшті? Ал енді шапалап ұрсаңыздар болады. Ана күшті ағай. Ана күшті. Қара жорға болмаса, бірейдің сәнді келер ме? Gangnam Style. Ал, музыка. Сені бүгін Абылай бауырым үлкен қуанышына кездестірдім. Сені бір көргеннен ұнаттым. Сен сенсең де сенбесең де, досам, бауырым, сен сезмейсің ғой сен мені. Көрмейсің ғой кереметті мендегі. Түсінсеңші сарсам болған пендені, түсінсеңші ақыл ойым келмеді. Неге бұлай, неге жүрміз көңілсіз, кетем бе деп қапаланып өмірсіз. Шын ғашықпын Гүлданаға, Гүлдана, жаным. Сүйгенім, жүрегім, керегім, өмірім, махаббатым, шапағатым, қолымдағы қаламым, жүректегі әлемім, көзіндегі жасым, бір ғана сырласым, боласың ба сен менің болашақ жан жарым. Ең қызықты жұп. Ал, музыканттар, музыкамызды қойыңыздар, береміз. Саламатсыз ба, ары. Жаным. Сүйемін. Не боп? Тілің қандай? Тіліңнің арасында барып менің түсім қысылғандай. Жаным. Сен үшін бір отырайын. Жаным. Мен сені шырға тастамадым ғой, жаным. Постоянно жаныңдамын ғой, жаным. Ұялмашы менен, жаным. Жаным, ұялмашы. Жаным. Я тебя люблю. Девочку люблю. Я тебя ласкаю. Деп қоямыз да. Міне, 10 мың теңгені халық малында көрсетейін. Мен де уәдемде тұрайын, мен де жігітпін ғой. 1, 2, 3 дегенде сіз Абылайдың бетін сүйіп, қайтып кеп менің бетімді сүйсеңіз 10 мың теңге сіздікі. Сіз Гүлназдың бетін сүйіп, менің бетімді сүйесіз. 1, 2, 3, музыка! Ортан асылма, көке! Мен қай сүйген білмеймін, кеңді. Мына проверка еді, стажировка. Кеңіз. Мына мені ортадан жұлып алған адам, ол қалды. Мен орнымда тұрам, сондықтан маған тиіспеңіздер. Өтініш. Бірінші орын 10 мың теңге. 1, 2. Ақыл айтпаңдар, артқа тұрыңдар, жігіттер. Болмаса микрофонды алып той басқарыңыздар, біз билейік. 1, 2. Ой, 10 мың теңге. Кеңіз. 1, 2, 3. Қашыңдар. Енді байқамайсыз ба? Мен қашып кететін әреттерім бар ғой.
Рахмет, мына ортаны ашып тұрыңыздар. Асықпаңыз. Бол, тоқтап тұрыңыздар. Қара, келіңіз. Енді мен ойнадым, әзілдедім. Енді бірінші жұп пен екінші жұпты сіздер шапалақтарыңыз шешеді. Бірінші жұпқа шапалақ болса бірінші жұп. Тамаша. Қайран болды, рахмет. Екінші жұпқа шапалақ. Асықпаймыз. Енді бұлай жасайық. Екеуіңіз таразылардыңыз, тең. Енді біз қазақ не нәрсеге де шүкіршілік еткенбіз ғой. Құдай сақтасын, анамыз больницада жатса да, қал жағдайым сұраса, менің жағдайым шүкір балам деп шүкіршілік етеміз. Сіздер билегендеріңізге шүкіршілік етіңіздер, мен 10 мың теңгеге шүкіршілік етейін. Рахмет қашаңыздар. Рахмет, жайғаса ойыңыздар. Бір қыз маған жар болып жүрегімді байытсын. Дархандалам сен болсаң, есірменен жайықсын. Басқа ұлттан қорқыңдар, жүзіңе қарап күлген. Қазақ қызы қазақтың жігітіне лайықсын. Досан Керімбай, келесі кездескенше қоштасады. Аман болыңыздар достар.